Нұр Отан партиясының Тараз қалалық филиалының Қазпошта бастауыш партия ұйымы есеп беру жиынын өткізді. Онда елбасы жолдауында жүктелген міндеттерді жүзеге асыру бойынша атқарылатын іс-шаралар жоспары түзілді. Сондай-ақ, бес әлеуметтік бастама үндеуінде көзделген басты міндеттердің бірі баспана мәселесі кеңінен сөз болды. Қазіргі кезде Тараз қаласы бойынша 7-20-25 бағдарламасына өтінім берілген тұрғындар саны 500-ден асқан. Партия мүшелері бағдарламаға сәйкес облыстағы бастапқы төленетін жарна көлемін азайту жөніндегі ұсыныстарын білдірді. Бүгін Қазпошта бастауыш партия ұйымының есеп беру сайлау жиналысы өткізілді. Жобалардың жүзеге асырылу барысы бойынша да бүгін бастауыш партия ұйымының есеп беру сайлау жиналысында айтылып, осы жобалардың алдағы уақытта алдымызда тұрған міндеттері бойынша да нақты тапсырмалар алды. Көршілес Шымкент қаласында 10% төмен түсіріп, 7-10-25 арқылы 10% алғашқы жарна ол 10% құятын болады халық, 10%-бен алда арғарай үй алуға мәселесін қарастырады деп сондай жеңілдік жасалынды. Енді бұндай жеңілдік біздің облыстарда қаралады деп есептеймін.